Сәлем, достар! Ең тиімді несие алғыңыз келеді ме? Онда Отбасы банктен депозит ашыңыз және бар болғаны үш шартты орындаңыз. Біріншісі: ай сайын депозитке ақша толтырып отырыңыз. Екіншісі: қажет соманың жартысын жинақтаңыз, яғни 50%-ын. Және үшіншісі: жинақтай отырып, бағалау көрсеткішін 16-ға жеткізіңіз. Жиналған қаражатқа сіз пәтер сатып алсаңыз болады, өз армандаған үйіңізді салсаңыз болады және үйіңіз болса, ішіндегі жөндеу жүргізуге пайдалануға болады. Несие пайызы 5%-дан басталады. Егер айтылған үш шартты артығымен орындайтын болсаңыз, төмендетілген 3,5%-бен алуға мүмкіндігіңіз бар. Несие сомасы 100 миллион теңгеге дейін. Несие мерзімі 19 жылға дейін рәсімдеуге болады. Бұл несиенің атауы тұрғын үй займы деп аталады. Тұрғын үй займының басты артықшылықтары: үш шартты орындаған жағдайда сіз табыс көзін растамай несие рәсімдей аласыз және банк комиссиясы 0 теңге. Баспанаға қаражат жинау сіз ойлағандай оңай. Депозит ашып, ақша жинаңыз.